Түркістан облысы Төлебе ауданына жаңа әкім тағайындалды. Жергілікті мәслихат депутаттарының бірауыздан қолдауын тапқан Еркеғали Әлімқұлов ауданның әкімі атанды. Өңір басшысы жаңа әкімді аудан архивтерімен таныстырып, Төлебе ауданы облыстағы перспективті аудандардың бірі екенін тілге тиек етті. Көрікті табиғатын есепке алмағанның өзінде аймақтағы көптеген салаларды дамытуға мол мүмкіндік қарастырылған, тек жұмысты ширату керек. Ең маңыздысы ел президенті айқындап берген бағытта, яғни халықпен тығыз байланыста созбалаңға салмай, өнімді жұмыс жасауды міндеттеймін, деді облыс әкімі. Ол бірінші кезде инвестиция тарту арқылы жаңа өндіріс орындарын ашып, аудан тұрғындарына жұмыспен қамтамасыз ету мәселелерін шешу. Ауданда ауыл шаруашылығында озық технологиялар енгізіп, өндірілетін өнім көлемін арттыру. Жол бойындағы және аудан ішіндегі сервисті заман талабына сәйкестендіріп, туризмді шағын және орта бизнесті дамыту. Ауданда қоғамдық және құқықтық тәртіпті күшейту, жол көлік оқиғаларын азайту бағытталған нәтижелі шаралар қабылдауды тапсырамын. Төлебе ауданын тізгінін қолға алған Еркеғали Әлімқұлов осы аймақтың тумасы. 43 жастағы қызметкер ұзақ жылдар бойы мемлекеттік және басшылық қызметтерде шыңдалған. Көп салалы білім бар маман еңбек жолында бірқатар қызмет атқарған. Айта кететіні, үш ірі өңір Оңтүстік Қазақстан облысы, Шымкент қаласы, Түркістан облысы әкім аппараттарының басшысы болған. Басқа үстінде зор тәжірибелі маманға жүйелі іс атқарады деген сенім артылып отыр. Жауапты осындай лауазымды сеніп тапсырғаныңызға өзім алғысымды айтамын. Мәслихаттың депутаттарына, президент әкімшілігіне менің кандидатурамды қолдау көрсеткендеріне алғысымды айтамын. Енді осынша жылдар бойы жинаған тәжірибемді, білімімді бар күшімді салып, осы туып өскен өмірімнің әлеуметтік экономикалық дамуына барынша жағдай жасаймын деп уәде беремін. Айта кетейік, жаңадан сайланған әкім Еркеғали Әлімқұлов Төлебе ауданының кезекті 12-ші басшысы. Ол өзіне дейінгі ауданда қызмет еткен Төлеген Телғараевпен 2018 жылы қызмет жолы қиысқан. Әділет Әнуар, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.